Көкшетаудағы ауыл шаруашылығы техникаларын құрастыратын зауыт өнімнің отандық үлесін артыруда. Қазір комбайн бөлшектерінің 30%-нен астамы өндіріс ошағында жасалады. Жалпы зауытта жылына 2,5 мың дана техника құрастырылады. Ал келер жылы тағы бір цехті іске қосып, өндіріс қуатын еселеуді көздеп отыр. Дамир Мамақов осы зауыт ашылғалы бері еңбек етеді. Ол алғашында қарапайым слесарь болып жұмыс істеген, кейін 5 жылдың ішінде біліктілігін шыңдап, участок шебері атанды. Техника құрастыруда да білікті маман алдына жан салмайды. Трактор енді аз уақыт алады. Енді жоқ дегенде, енді басынан бастап тракторды комплектующийдан бастап жинаса, мелкий узловой сборка деп атаймыз біз оны. Бір күн комбайн көп ол. Комбайн уақыты где-то 3-4 күн. Өндіріс ошағында 350-ден астам адам жұмыс істейді. Олардың барлығы дерлік жергілікті тұрғындар. Қызметкерлер өз жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайды, өйткені техниканың маңыздылығын жақсы түсінеді. Біздің қазір істеп жатқан жұмыс өте маңызды, өйткені қазіргі таңда техника деген аз, ескі. Барлық техника ескеріп қалған, сол техниканың ескілігіне қарағанда көп өзі мекемелер, ауылдағы ауыл шаруашылықтар өздерінің алдына қойған мақсаттарын орындалмайды. Сондықтан қазіргі міне техника келіп отқан, жаңа техника өте үлкен үлесі. Бағасы да тиімді қазіргі уақытта. Қазір зауыттағы жұмыс қыза түскен себебі алда астық жинау науқаны келе жатыр. Яғни комбайндарға сұраныс күшейеді. Сондықтан қандай жағдай болмасын өндірісті тоқтатуға болмайды, дейді мекеме директоры. На сегодняшний день вот активно. Қазіргі уақытта зауыт толық қуатта жұмыс істеп тұр. Техникаға сұраныс көп. Оның үстіне жеңілдетілген қаржыландыру бағдарламасы аясында бізге жан-жақтан тапсырыстар көптеп түсіп жатыр. Яғни мына техниканың бәрі және алдағы құрастырылатын комбайн, тракторлар 2-3 ай бұрын сатылып қойған. Келер жылы өндіріс ошағында тағы бір цех іске қосылады. Өндіріс қуат артып, 100-ге тарта жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Жалпы былтыр өңірде 531 комбайн құрастырылған. Осылайша елде жасалатын комбайндардың тең жартысы Ақмола облысының үлесінде деп айтуға болады. Бұдан бөлек 2000-ға жуық трактор мен 700-ден астам жүк көлігі де құрастырылды. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Көкшетаудан, 24 KZ.